құрметті студенттер сіздермен бүгін біздер жүздесеміз ғой иә өте жақсы Мен атым сайраш тегім әбіш қызы. 2001 жылға дейін әбіші болғанмын 2001 жылы ә, 1996 жылы елбасының қаулысы шықты егер тегін ә, фамилия дейміз ғой тегін ауыстырғысы келген адамдар қазақ ұлттық дәстүріне байланысты тегін ауыстыруына болады қызы ұлы деп немесе әкесінің атымен қалтыруына болады деп мысалы үшін мен әбіші болсам әбіш деп қалтыруыма болады әбіш сайраш деп сосын мен ойландым өзі негізі кітаптан оқимыз о заманда ежелгі заманнан әлгі әзірбайжандарда оғлы деген сияқты бізде байжұманның ұлы дәулетбайдың қызы болып солай ата тарихымызда солай біз енді ә, ежелгі ә, тарихымыз бар ерте уақыттан тараған ә, қазақ деген ұлттың перзенттеріміз ғой бәріміз сондықтан қазақ деген өзіміздің ата бабамыздың дәстүрі салтында ұлы қызы болған содан мен ойладым мен осы қызы деген ә, тегімді әбіш қызы деп ауыстырып алайын деп сонымен ахаж бөліміне ахаж дейді ғой орысша загс дейді бөліміне барып өтініш бердім мені ә, тегімді ә, қыз деп жазып беруіңізді сұраймын деп сонымен сөйтіп жүріп ауыстырып олар әрине тексереді мен неге тегімді ауыстырып жатқаным олардың енді өзз өз тәртібі бар ғой негізгі құжат елбасының өзінің тегін ауыстырамын жаңа рұқсат деген қа, жазуына болады деген сол негізгі құжат барлық ағаш бөлімдерінде бар сонымен менің фамилиям тегім әбіш қызы болды атым сайраш мың тоғыз жүз елу бірінші жылы мектепке бардым барлықтарың мектепке барған шығарсыңдар иә мың тоғыз жүз алпыс бірінші жылы орта мектепті бітірдім біз бітірген кезде он жылдық он бір жылдық болған жоқ мың тоғыз жүз алпыс бірінші жылы оқуды бітірдім де содан кейін алматыға ә, мектепті бітіргенде күміс медальға бітіргенімді айтуым керек шығар иә жақсы оқыдым жақсы оқыдым жалпы мен өзім оқығанда ә, жақсы оқығанда үм, бірінші сыныптан бастап ә, сөйліп сөйлеп отырғанынан да байқап отырған, отырған шығарсыңдар өзі мен ә, кішкентай күнімде бала күнімде де өте, өте үм, ә, жақсы оқуға білімге тырыстым әжемнің бауырында болдым әжем жарықтық ә, ә, мен екінші класста оқып жүргенде мекен үшінші сыныпта оқып жүргенімде мені ылғи батырлар жырын оқытып қоятын менің сәкентайым сияқты ешкім батырлар жырын оқи алмайды дейді мен оған мақтанып ана заулатып оқимын ғой міне сендердің алдарыңа келіп сөйлеп отырғанда менің әлгі қысылмайтыным қымтырылмайтыным емін еркін сол кішкентай күннен апам тәрбиесі өзімнің ойымды айтып сөйлеп оқып сөйлесіп ойымды айтып үйренген адаммын міне бұл әлгі біздің халықтық тәрбие дейді ғой сол менің апамның тәрбиесі нағыз халықтық тәрбие нағыз халықтық тәрбие кішкентай күніңнен баланың өзінің қабілетін тану үшін өзінің қабілетін ашу үшін керек тәрбиені қазір енді біз мұғалым, біз үлкен ересек болдық сонда өз балаңмен сөйлесіп отыру сол баланың қабілетін ашатын ең бірінші тәрбие екенін мен сол кезден міне қазір түсінемін содан мектепті күміс медальмен бітірдім ол кезде бір қызығы оның алдында мен бітіргенге дейін алтын медаль күміс медальға бітіргендерді бір емтихан екі емтиханмен қабылдап жатқан мен бітірген жылы ә, сол өзгерді тәртіп ә, түгіл бірдей емтихан тапсыратын болдық сонымен бәр емтиханды тапсырып абай атындағы қазақ ұлттық педагогикалық ол кезде ұлттық деген сөз жоқ абай атындағы қазақ педагогтік институты ол кезде соған оқуға ә, түстім тарих филология факультетіне тарих филология керемет факультет өйткені өзің ұлттың ұлттығы қалықтың тарихы әдебиетсіз тілсіз ол болмайды ең бастысы тарихты білу тарих деген пәнді әдебиет деген пәнді керемет мен керемет жақсы көрім. осы уақытқа дейін тарихты білмейтін адам деген мысалы өзінің ұлты үшін мысалы үшін қазақ деген ұлттың перзенті ретінде мақтана алмайды тарихты білмеген адам енді сол ішінде болар мысалы үшін 1991 жылға дейін сабақ кестесінде қазақ тарихы деген пән болған жоқ қазақ мектебінде болған жоқ оқу орыс тіліндегі мектепті айтып отырған жоқпын мен неге болған жоқ 1991 тоғыз жылға дейін бұл не деген сөз бұл ә, қа қазақ ұлтының перзенті бола тұрып өзіңнің тарихыңды білмей өсу сөз ал бұл адамның жалпы өзіңнің ұлтыңның тарихын білмеу деген ол біздің рухани дамуымызға өте үлкен кемшіліктерді алып келеді сондықтан да әнеу күні ғана ұлытау төрінде елбасы ә... интервью берген уақытында біздің біз тарихымызды әлі білмей жатырмыз деді естігендерің бар шығар біз тарихымызды әлі білмей жатырмыз деді ол сөз жай айтылған сөз емес ол жүрегі ауырып осы тарихымыздың әлі ә, жастар толық білмей жатқанына ауырып отырған адамның сөзі тарихты білу керек деп айтқан адамның сөзі елбасының өзі солай деп отыр міне мен мысал үшін сонда тарих пәнінің енді сонан кейін үшінші курсқа келгенде тарих факультетін бөліп жіберді филология факультетін бөліп жіберді біздер түгел филология факультетін бітірген болып шықтық мен енді осы кезде ойлаймын тарих факультетін бөлудің өзінде мән бар деп өйткені әдебиет пен тарихты байланыстырып оқыған адам өте білімді адам болып шығады өзінің ұлты үшін өзі мақтанып өсетін болады өзінің ұлты үшін тарих пен әдебиетті білген адам ол өзінің мысалы үшін мен қазақтың қызы болғаныма мақтаныш сезімі пайда болады менде менде мақтаныш сезімі дегеніңіз керемет керемет мақтанамын өйткені мен тарихты өзімнің та... кереметтей оқып біліп шықпасам да кейін дамытасың ғой қосымша тарихи кітаптарды оқисың біз сол кезде мысалы үшін ұлы адамдар деп ыыы ұлы отан соғысында одан арғы соғыс арғы бергі соғыста кутузов жуковтарды біліп өстік оқып өстік ал біз қаракерей қабанбайдың қандай батыр болғанын білмей өстік білмей өсу деген сөз өзіңнің ұлтың үшін қалай мақтанарыңды білмеу өзіңде түк жоқ сияқты өзгенің бәрінде бәрі бар сияқты көрінеді тарихты білмеу деген міне еліктеушіліктің ы ә, содан кейін басқа ұлтқа ы ә, басқа ұлтқа ұқсауға тырысушылықтың түп тамыры осы өзіңнің ұлтыңның тарихын білмейден басталады енді сізге қоятын сұрақ осы адамға туған жер өскен орта балалық шақ азамат болуға ықпал ете ма айналайын туған жер деген ата туған топырақ деген атана, ана кішкентай күніңнен сен әкең мен шешеңді көріп әке мен шеше деген туған жер өзіңнің кіндігіңді кескен шыр етіп дүниеге келген жер ол туған жер деген өмір бақи адамның жүрегінен қалмайды ешуақытта егер сен әкеңді қандай жақсы көрсең шешеңді қандай жақсы көрсең әкеңді аңсағанда да туған жер есіңе түседі шешеңді аңсағанда да туған жер есіңе түседі әуелі сіз әкені, шешен әкені шешені айтасыз ән әкең мен шешеңмен бірге өскен көршілер бірге туғаныңдай көрші тәтелер көрші апалар қандай ыстық туған жер деген сол әр талы әр төбесі кішкентай бұлағы өзені бәр көңіліңде сайрап өседі егер сен соны жақсы көріп өссең ана отанға деген махаббат жалпы адамға деген құрмет сол туған жерден басталады мәселен оқуға келдім дедім мен оқуға келдім сонда мына әкем мен шешем мен үшін ұялмасыншы деген ой жүректе болды мен әкемнің тұңғышы болдым апамның бауырындан өскенім көнді... і ә, ол өз кезде сол салт бойынша ө, баласының тұңғышын үлкен апалар сендерден білмеймін үлкен апалар әжелер бауырына салып алады бірақ енді ондай үнемі ондай, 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 ондай жағдай болмайды мені әкем өте кешігіп көрді 39 жасында тудым әкемнің шешеміз бірінші шешемізден бала болмай қайтыс болып кеткен екінші Ө, жолдасынан тудым екінші сонда мен отыз тоғыз жасында көрген бірінші баласымын ал оны соншалықты аңсап сағынып әбішімнен бала болмады ау деп жүрген рақим апам менің бауырына салып алған сонда ә, енді ө, ойлаңыз жаңағы оқып жүргенде мен оқып жүргенде сол ана әкем шешем ә, кейіннен өзімді өсірген ыі ә, ә шешем апам жаңағы ауылдағы көршілер бәрі мен үшін апырмай ә әттеген ай ә демесін деп мен жақсы оқуға тырыстым туған жер деген осы шырағым айналайын туған жер деген алтын бесік дейді ғой ол жай қызыл сөз емес ол өте үлкен адамның жүрегінде алғашқы махаббат жалпы алғашқы сүйу, адамға құрмет жасау мейірімділік осының барлығының негізі қаланады содан туған жерді құрмет жасай келе отан деген ұғымға жалғасады өсіп азамат болып міне сендер туған жерлеріңді арттарыңда қалдырып қазір міне оқуға әліп отырсыңдар азаматтық үлкен өздеріңді өздерің қалыптастыру жолына келіп отырсыңдар осындай қалыптасу жолында туған жерге махаббат туған жерге деген сүйіспеншілік отан деген ұғымға жалғасады отанға қызмет ету отанды сүйу, отанға адал болу әке шешеңе адал болу деген сөз отан деген сөзбен әке мен шеше деген бір ұғым мысалы үшін таяуда ғана мерейлі отбасы мерекесі өтті мен керемет қуандым шын мәнінде сол және орай мерейлі отпасынан ә, қорытынды байқауына ы елбасының өзі қатысты елбасының өзі қатысып сөйлеп осының барлығы і ә, үлкен мән бар дүние бәр тәрбие бәр жақсылық жүрегіңді ұялайтын бойыңда санаңда қалыптасатын бәр жақсылық отбасынан басталады сондықтан да біздің мемлекетіміздің биылғы екі мерекені биыл бірінші рет тойладық ол қыркүйектің бірінші сенбісінде ана мерекесі сегізінші наурыз ол халықаралық әйелдер мерекесі енді ана мерекесі қараңыз ананы ойлағанда көзіміз бәріміздің мөлдіріп кетеді анаға деген өзіне жеке құрмет көрсететін мереке содан кейін ойланасың осы анамды мен қуанта алып жүрмін бе анамның мағанған менен күткен арман тілегін орындай алып жүрмін бе осы жолда сол кісінің арманын тілегін орындау үшін мен не істеуім керек енді деп ойланасың екінші керемет нәрсе мына осы қыркүйектің екінші сенбісінде отбасы мерекесі болды мерейлі отбасы мерекесі сіздер көріп жүрсіздер ме қазір үш жасар төрт жасар кішкентай бауырларың әлгі ұялы телефонмен ойнап жүреді а оны қалай үйренді кімнен үйренді әлі мектепке барған жоқ ағаларынан әпкелерінен үйден айналасындағы өзі қатарлас кішкентай өзі қатарлас балалардан үйренеді міне отбасы деген мектепке барған жоқ сауатын ашқан жоқ бірақ төрт жасар бес жасар бала ұялы телефонмен ойнап жүр міне отбасы деген отбасы деген білімнің де тәрбиенің де бәрінің басы отбасында кімде сұрақ болады ұлы ұстаз ушинский әр халық өз ұлтын өз дәстүрі негізінде тәрбиелеу керек деген екен бұл ойға алып қосарыңыз бар ма айналайын ұлы ұстаз ушинскийдің сөзіне ол ә, менің алып ә, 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 қосарым ә, бар деп айта алмаймын ол ұят болады ал енді ә, сол сөзді біз әлгі ылғи ана бізде ұлы ғалымдар бізде ұлы данышпандар болмаған сияқты біз енді әлгі ушинский деп басқа деп ә, айтамыз ғой ал біздің өзімізде бергісі алтын сарин арғысы ол өздеріңіз қараңыздар қорқыт адам бастап оның бергі дәуірінде оның бергі дәуірінде әл фараби атамыз оның бергі дәуірінде айта берсең өте көп осы міне өзіміздің дәуіріміздің келетін болсақ өзі осы кездегі ғалымдарымыздың барлығы ең бастысы ұлы дана біздің өзіміздің қазақ халқы қазақ халқы халықтық педагогикамен жазып қалдырғаны болса да ауызша айтып кеткені болса да осы жаңағы кітапқа жазған ұлы ә, дүниежүзілік ғалымдардың айтқанының барлығын содан бұрын айтып қоймаса кейін айтқан жоқ тек біз өзіміз тек біз өзіміз жаңағы ыыы оқи алмай қалғандығымыздың біле алмай қалғандығымыздың нәтижесінде сол ә, өзіміздің ііі үлкен даналарымыздың сөзін біздің дана бабамыз деп осылай дегенден екен деп айта алмай қалдық енді сіздердің уақыттарыңыз енді сіздердің уақыттарыңыз өзіміздің қазақ халқының даналарын өзіміздің халқымыздың даналарының сөзін оқып үйренетін енді сіздердің уақыттарыңыз оны тек қана анау әлгі инженер болыңыз немесе ұшқыш болыңыз О кім болсын мамандығыңыз ең бірінші сіз адамсыз адам ретінде сіз қазақ ұлтының перзентісіз мен өзім ойлаймын адамда екі түрлі парыз болады оның біреуі табиғаттың алдындағы парыз міне біздің үлкен даналық жол мұраты жету қыз бала мұраты кету деген бүкіл кітап бүкіл тәрбие неше том жасасаңыз да бір ақ сөзбен жинақтап мақал айтып кеткен ұрпақ сабақтастығы біздің анау қазақ қандықтары пайда болғаннан кезден сақ дәуірінен бастап ұрпақ саб, сабақтастығы мен жеріміз үлкен са, санымыз аз болған енді ол біздің шапқыншылықты басқыншылықты өте көп көрген халқымыздың өмір бақи қара қазан сарбала қамы үшін деп махамбет жазғандай қара қазан сарбаланың қамы үшін ол кім сарбала ол келер ұрпақ ұрпақтың жалғастығы үшін міне сонда көріңіз жол мұраты жету қыз мұраты кету міне өзіміздің бүлдіршін қыздарымыз алла тағала алдымда отырған сіздерге бақ берсін қыз бақыттарың жоғары болсын ә, білімді болыңдар ертең өздеріңнің ұрпақтарыңды жақсы тәрбиелеу үшін білім керек білім Құландық. білім деген тәрбие үшін ал енді ұлдардың міндетін өздерің білесіңдер ұлдардың міндеті кәдімгі шаңырақ көтеріп әлгі ұлын ұяға қызын қияға дейді ғой ұл ұяда қалады қыз қияға кетеді қыз өріс ұл шаңырақ дейді көрдіңіз бе осы даналықтың бәрінің ішінде педагогика жатыр отбасы тәрбиесінің мәселелері жатыр осылайша сіздер міне осы жерде отырған уақытта жай ғана студенттер жай ғана қыз бен жігіттер емессіздер ос сіздердің табиғат алдындағы парыз жақсы өсіп азамат болып жігіт болып жігіттер шаңырақ көтеріп отбасының алдындағы жаңағы мерейлі отбасының алдындағы өзінің жауапкершілігін қыз балалар өсіп жетіліп бір босағадан алтын босағадан аттап алтындай келім болып табиғат алдындағы парыз ұрпақ сабақтастығын одан қарай жалғастыру енді екінші парызды айтайын ол азаматтық парыз өйткені біз қоғам мүшесіміз ғой біз бір қоғамда өмір сүреміз қоғам алдындағы міндет қоғамға еңбек сіңіруіміз керек қоғамды ілгері жылжытуға еңбек сіңіріп отырып қоғамды да өсіруіміз керек өзімізді өсіруіміз керек сайраш апа демография қазіргі кезде өзекті мәселенің бірі сіздің ойынша қазақтың көбею үшін қайтпек керек ойпырымай мен жән айттым жалпы бала тәрбиесі мәселесі отбасына көп байланысты болса соның ішінде бірінші кезекте бірінші кезекте мен айтар едім біздің қыздарға байланысты осы орайда біздің ыыыү неше түрлін естігенде жүрегің ауырып осы қатты қиналып отырасың Мәшқүр жүсіп жазған екен сондай бір заман болады қарап тұрған жігітке қыз асылатын заман болады деп мәшһүр жүсіп әлгі біз өзі сезімімізді жасырып біз өзіміздің көңіл күйімізді қабақтан танып аса инабатты сыпайы қазақ деген халықтың қызымыз сезімді жасырып ашып шашып тастамай тұйықтап ұстап қажет жерінде ғана сездіріп үйрену жігітті тәрбиелейді Айна жаңағы мәшһүр жүсіптің сөзіне көңіл аударыңдар қарап тұрған жігітке қызасылар заман келеді Сонда деп сондай жағдай кездеседі көшеде сосын кейін мен жанына ана байқайсың қой енді бірдеңе деп сөз естіп қаласың ба деп айналайын дедім бұл аймаласып сүйісіп тұру деген екі адамның өзінің шаруасы ғой қуатым көрмеге қойып қайтесіңдер өз сезімдеріңді деймін сосын өтіп кете беремін тез дұрыс сөз болса да қате сөз болса да естіп қалмайын деп енді біз кішкене тәрбиелегіміз келеді өзіміздің өзің балаң болса да балаң болмаса да міне осы отырған бәріңді жақсы көріп бәріңнің мен кереметтей жақсы азамат болып жақсы осы білімді осы мана қазіргі оқу қызметтеріңді барынша пайдаланып сендер қазір қызмет істеп жүрсіңдер сіздер оқып жүрміз деп әшейін жүрмеңіздер сіздер қазір өз уақыттарыңыздағы қызмет оқу қызметі оқу қызметінде жүрсіздер ал енді осы қызметте жақсылап оқып алатынның бәрін алып үйренбесеңіздер ертең мамандығыңызды да меңгере алмай шығасыз мамандық меңгере алмай шыққан адам жұмыссыз қалады құр диплом алу үшін оқып керек жоқ дипломды қоятын көрме жоқ қалтаңызда жүреді немесе үйде сандықтың түбінде жатады ал сіздің өміріңіз қайда оқыған бес жыл қайда сұрақ ғой қазіргі қыз журналистерге көзқарасыңыз қандай рахмет рахмет өте жақсы өте жақсы көремін жұмыс дегеннің барлығы оның ішінде журналистік жұмыс деген ол өте жауапты жұмыс өте жауапты жұмыс өйткені сіздің ішіңіздегіні қағаз бетіне түсіріп оны халықтың талқысына ұсыну деген өте жауапты журналистік тәжірибемді еңбек жолымды социалистік қазақстан газетінде бастадым жаңағы осы жерде айтып жіберейін педагогалық институтты жаңа бітірдім дедім ғой қызыл дипломмен ол кезде екі жыл бізге диплом бермейтін диплом бермейді біз екі жыл жұмыс істеуіміз керек мамандық бойынша содан кейін жіберген жерге барып істеуіміз керек содан мен өзімнің туған ыыы ә, облысым семей облысы ақсуат деген жердемін мен ақсуат деген ауданда туған. сол жерге ә, жіберді сол жерде мен сегіз жылдық мектепте мұғалім болып еңбек жолымды бастадым содан кейін белсенді екенімді байқап отырсыздар ғой мұғалімдердің комсомол ұйымын басқаратын қатшы болып сайландым ол кезде комсомол деген болды енді ол кез осы кезде де жастар ұйымдарыңыз бар шығар өздеріңіздің Ә, одан кейін сол мұғалімдердің комсомол ұйымының хатшысы болдым да ыыы ә, бір жылдан кейін бір жыл мұғалім бір жыл бір тоқсаннан кейін мен аудандық комсомол комитетінің хатшылық жұмысына шақырылдым содан екі жыл бір жыл мұғалім бір жыл хатшылық жұмыста істеп жүргенімде алматыдан мені аспирантураға шақыру қағазы келді сонымен мен алматыға қайта бардым алматыға аспирантураға оқуға бардым аспирантураны бітіргеннен кейін мен айттым жаңағы менің әкеден туған тұңғышпын отыз тоғыз жасында туған мен жиырмадан асқанда әкем алпыстан асты бауырларым жас шеше ауру маған жұмыс істеу керек болды содан жұмысты менде туған аға жоқ үлкен апай жоқ қандай жұмыс істеуім керек болды өзімді өзім асырап әкететін жұмыс істеуім керек болды бір нәрсені айтпаппын мен журналистикаға қалай келгенімді мен мектепті бітіріп келгенде алматыға не журналистік факультетке барам, не физика факультетіне барам деп келдім мына қызықты қараңыз мен тағдырыма сондай ризамын алматыға келдік алматыға келсек жатақхана беретін жалғыз каспи біріне келдік бірінші шілдеде басқа университеттің барлығы жаңағы журналистика факультеті бар университет казгу ол ол ыыы он бесінен бастап береді екен енді біз келіп қалдық енді жатақханаға тұруымыз керек қой сонымен түгел келген он бала бірге келген түгел документімізді төрт қыз ыыы төрт біз бірге келген ұлдар жеке жеке ә, басқа жаққа кетті де бәріміз бірдей каспиге тапсырдық бірден тапсырдық бірден жатақхана алдық бізге жатақ тұратын жер керек қой сонымен сөйтіп каспиге түсіп кеттік Сайра Шапа, бүгінгі қазақ мектептерінің бет қандай болу керек деп ойлайсыз рахмет мен мына қызымның сұрағына жауап беріп алайын қыз журналистерге қарасыңыз қандай деді ғой сондықтан мен социалистік қазақстан газетіне журналистік еңбек жолымды бастадым дедім сонда мен журналистік жұмыстың мектебім болды социалистік қазақстан газеті журналистік жұмыстың қыр сырын ә, толық меңгердім деп айта алмаймын бірақ едеуір дәрежеге келуіме маған үлкен мектеп болған сол социалистік қазақстан газеті қызметі сол газетте жүргенімде мен сіздің мект... ға, сұрағыңызға байланыстырып айтатыным анау ә, секретариаттың Ә, жұмысынан бастадым кастакпен лента келіп тұратын лентаны оқудан бастадым содан қабар бөліміне ауыстым Қабар еңбекшілер бөлімдеріне одан ғылым және оқу орындары бөліміне ауыстым ғылым және оқу орындарына бөлімге ауысуымның себебі солай қызмет бабында өсуімнің себебі менің педагогикалық білімім көмектесті мен сол кезден бастап журналистика мен мектеп мәселесін қатар алып келе жатырмын содан социалиск қазақстанда істеп жеті жылдай істеп қазақстан әйелдері қызме жұмысына ауыстым екі жаққа бірдей екі сұраққа бірдей жауап беріп жатырмын онда да мен жауапты қатшы бола жүріп кәсіптік техникалық училищелердің мәселесімен шұғылдандым білім мәселесін қоса жүрдім сексен үшінші жылы мені педагог журналист ретінде қазақстан мектебі деген журналды естулеріңіз бар ма Ө, сол журналдың бас редакторының орынбасары қызметін ауыстырды қазақстан мектебі жалғыз педагогикалық қазақ тілді республикалық журнал жалғыз ол кезде москвадан орыс тілінде жиырманың үстінде журнал шығып тұратын биология в школе химия в школе дошкольное да воспитание ал енді қазақ тілінде қазақстан мектебі жалғыз журнал болды міне сол журналға мен бас редактордың орынбасары болып келдім сексен үшінші жылы 87 жылдан 2011 жылға дейін 24 жыл бас редактор болдым енді сіздің сұрағыңызға мен өзімнің өмір жолыммен бірге өріп отырып айтып отырғаным О, адам бір нәрсені айту үшін ө, соның қазанында қайнап пісіп шығу керек сіз өте тамаша сұрақ қойдыңыз мен өзім сол педагогика жұмысының ішінде мектеп жұмысының ішінде өзімді қайнап пісіп шыққан адамның қатарында санаймын әлі де қайнап отырмын әлі де сол жұмыстың ішінде сезінемін өзімді бүгінгі мектеп бейнесі деген біздің мемлекетіміздің тәуелсіздігі тұрғысынан ойлауымыз керек біз тәуелсіз ұлдың ұланымыз қазір тәуелсіз мемлекеттің сіздер тәуелсіз мемлекеттің ұланысыздар біздер мысал үшін үлкен кеңес одағы деген үлкен мемлекеттің құрамында болған республиканың мектебінде оқып шықтық қазақ республикасының сондықтан сіздердің мен сіздерге қызғам, сіздердің қазіргі бақыттарыңыз жанып жарқырап тұр жұлдыздарыңыз тек сол бақты бастан тайғызып алмау үшін сол жұлдызды өшіріп алмау үшін арманшыл болу керек оқу керек қазіргі мектептің бет бейнесі қазіргі ата ананың тәрбиесіне балалары мен ұл қыздарына оқудың қаншалықты қажет екендігін жеткізуіне ұл қыздарын оқу қызметіне қарай бейімдеуіне және сол ата ананың айтқанын оның бәрі ата ананың бәрі айтады жақсы оқыңдар деп соны мектепте қалай жалғастырып әкетуіне байланысты сондықтан да қазір мектептер жалпы орта білім мектебі дарынды балалардың мектебі қазақ түрік мектебі ыыы шетелдік мектептер пайда болды осының бәрі тәуелсіз мемлекеттің бет бейнесі мектебінің өзіңнің қабілетіңе қарай өзіңнің дарыныға қарай өзіңнің арманшылдығыңа өзіңнің мақсаткерлігіңе байланысты қазір қандай мектепте оқимын десеңіз сондай мектепке жол ашылып ал студент жастар мінә сіздер мына сіздер сол мектептен шықтыңыздар егер ішкенге мәз болып киген киімге мәз болып әйтеуір ілесіп жүріп мек... барып қайтып бірдеңені оқып қайтып 5 жылдан кейін мен кім болып қай жерде отырамын 10 жылдан кейін кім болып қай жерде отырамын 15 жылдан кейін мен қандай дәрежеде қандай күйде болам деп осы уақытқа дейін ойламасаңыздар мына қауашақта ондай сұрақ тумаса сіздер өздеріңіздің өмір жолдарыңызда бет бағдарыңызды аса жақсы аңғара алмай қаласыздар не үшін оқып қалай оқып жүргендеріңізді ылғи өздеріңіздің ақыл таразыларыңызға сана сезімдеріңізден өткізіп жүру керек міне осындай ойлану қазір бастамасаңыздар ертен кеш болатынын мен сіздерге соны ұқтырғым келді егер осы салада сәл кішкене егер расау деп шықсаңыздар бүгінгі жүздесуіміздің өте жақсы өткенін деп ойлаймын барлығыңызға табыс барлығыңызға мықты жақсы оқу іі барлығыңызға жарқын болашақ тілеймін 너무 감니다